Бұл Бадигизет. Бүгін біз алдыдағы жаңадан шыққан инкубаторды көрсететін боламыз. Ал міне, мен бастай берейін. Міне, бұл біреудікі. Міне, осындай, мә. Осы инкубатор өте күшті инкубатор деуге болады. Жаңадан шығатын келесі инкубатор. Міне, бұл біреудің видеосы, сондықтан сіздерге көрсетіп жатырмын. Міне, бұл бірінші киім, яғни мына ең бірінші қымбат киім. Ал екіншісін көрсетеді қазір. Қазір, күте тұрыңыздар. Ашайық па? Ал міне. Міне, екіншісі шығарады қазір. О, міне, осы көгі. Әлемдегі ең күшті киім деуге болады. Ой, Free Fire'дағы. Өткенде бір видеода комментке жазып жатсыздар, сіз қай қалада тұрасыз деп. Мен Тараз қаласында тұрамын. Міне, мынау көгі ең күшті монтажный киімдер. Ал жасыл түстісі мынау қызы, қызын көрсетіп жатыр. Инкубатор бұл, естеріңізде болсын. Және мен каналыма тіркеліп, лайк басып қараңыздар. Мә, ең күшті инкубатор деуге болады. Чертежі, оның чертеж міне осындай болады, достар. Чертеж деген, қараңыздар, әдемірек екен, иә. Ал енді міне, осылар, міне, қараңыздар, барлығы осындай киім. Енді, достар, өзім міне осындайлар. Міне, қараңыздар, біріншісі міне осындай екен, білмедім. Біріншісі қайсысы? Қоңыр түсті. Міне, міне, мына оң жақтағы, екіншісі жасыл түсті ортасында, үшіншісі сол жақтағы. Достар, видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басайық. Сіздермен бірге болған мен, Бадигизет. Пока пока.